Орта сөйлептіңіз. Ел астанасында. Биыл Қазақ радиосына 100 жыл. Қазақтың рухани тірегіне айналған ұлттық радио сапында қызмет еткен құрметті еңбек ардагері. Ақпараттық байланыстың даму шағында Ресейдің бірінші арнасы пайда болып, елді мекен, ауыл қала жанды дауысқа құлақ түрген шақ. Қазалының Левитаны атанған Аяпберген Ордабай ақсақалдың өмірлік естеліктері де осыдан бастау алады. Алматыда тек оқыдым, училищеде. Бұл радионың мен түрлі саласы бар, сіздер байқып біле бермейді. Мына қарапайым жұрт біле бермейді. Мені қазір бұлайынша халықтар тек радиода сөйлейтін адам деп қана таниды, шынына келгенде. Бірақ олай емес, менің мамандығым сол жаңағы радионың старший электромеханикмін. Осы байланыс сұрамын дегенде. Негізі мамандығым сол. Соны тек сол Алматыда жүргенде дауысы күшті екен, жақсы екен деп, сол өнерге қатыстыратын мен. Аудандық байланыс торабында көп жылдар бойы электромеханик, еңбек озаты және радио хабарларын тарату редакциясында диктор болып қызмет атқарған нар тұлға. Қарақым айнады да жетін қайтейінім Мен өзі негізінен келгенде бұл Қазалыда туып өспегем. Мен өзім былайынша документ бойынша Арал ауданында туған дейді. Бір мен ол Аралда болғаным жоқ. Мен кішкентайымнан сол 5 жастан асырасымызда сол детдомда өстім мен. Балалар үйінде. Сонда тәрбиелендім. Сөйтіп барып, осы Қазалыға келуіме негізгі себеп болған нағашы. Менің бір нағашы ағам сол мені іздеп барды ғой сол детдомға. Как раз мен детдомнан шығайын депті. Байланыс торабының аға электоры 1970 жылы еңбектегі ерлігі үшін Лениннің 100 жыл толу құрметіне орай СССР байланыс министрлігінің құрметті радисы белгісімен наградталған ақсақал өз жұмысын аса махаббатпен, әркез жауапкершілікпен орындайтын болған. Ол жастардың тәлімгері, ұстазы бола білген. Қазақ радиосы болғанда, егер ойланып қарасақ, Қазақ радиосына 100 жыл деп отыр. Енді ол 21 жыл, мен 40 жыл туғанмын. Жарада 40 жылдай уақыт өтіп кетті. Мен ол Қазақ радиосының қалай беріліп, қалай болған жөнінде әңгіме айта алмаймын. Сонымен Балтабай Тайжанбек деген ағаларым болды. Мықты ақын заманында ол да көп нетті. Бұна Қызылорданың радиосында жұмыс істеді. Сол маған айтты, менің бір шаруам болып тұр. Ореке жеріне мына хабарды оқып жіберші деді. Енді бұлайынша мені көріп жүреді болды. Соны істеп жүргені. Сосын мақұлдап жаңа хабарды оқып жібердім. Ананы оқып неттім. Онан кейін шамалы жарты сағат, 1 сағаттан кейін келіп тұр өзі. Мен сені анайып оқып көрсін деп едім. Сен жақсы оқиды, керемет оқиды екен. Мынау жақсы екен. Сен екінші кәрі осы хабарды сен оқитын бол деді ғой енді. Сонда мен 65 жылдан бастап осы хабарға араластым. Онда да осы Қазалы мен сыртта жаңағы пәлен жаққа неткен жоқ.
6 қыз, бір ұл тәрбиелеген ақсақалдың отбасы бұл күнде мереке мен шаттыққа толы. 18 немере, 7 шөбересі бар шаңырағында тек ұлттық сана мен тарихи құндылықтар туралы айтылады. Халық ішінде өнерді сүйетін, оның сан түрлі сырлары мен қырларын меңгеріп, бар шеберлігін сол жолда арнаған осындай дара тұлғаларымыз аман болсын. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тұясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгеміз. Мына күнде, мына аспанда далан ау, бәрімізден қаладау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Маржан Умар, Арман Нұралиев, Дәулет Теңізбаев, арнайы Опен Қазал үшін.